Біздің арнаның YouTube каналында миллион көрермен тамашалаған бейнебаяндар күн санап артып келеді. Көпшіліктің назарын аудартқан кезекті туынды осыдан бір жыл бұрын жарық көрген Музарт тобының «Жеңешем» бейнеклипі. Ай, жеңешем. Ай, ай, жеңешем. Дәл осындай жетістікке жеткен екінші бейнебаян да асыл жеңгелерге арналады. Асхат Тарғынның «Биле, жеңге» туындысы да халықтың көзайымына айналды. Аталмыш бейнеклип те өткен жылдың қыркүйек айында жарық көрді. Осы уақыт аралығында миллионнан астам адам тамашалады. Биле, биле, жеңгем, ортаға кел бермен, қайныларың өзіңмен билеуге келген. Биле, биле, жеңгем, ортаға кел бермен, қайныларың өзіңмен билеуге келген. Мұндай жетістікке ауылдың гламурлы жігітіне айналған Әлішер Қайратұлы да жетті. Оның әдемі бейнебаяны расымен де әдемі болса керек. Әдемі, әдемі, әдемі жан еді, әдемі көздері, әдемі, әдемі арманы, әдемі жан жағы, өзіңмен бәрі әдемі. Аталған өнерпаздарды құттықтаймыз. Айтпақшы, келесі кезек кімде екен? Оны уақыттың еншісіне қояйық.